жергілікті атқарушы биліктерде нағыз архитекторлар жоқ, қаланың көркіне кім болса сол жауапты. Бүгін Қазақстан сәулетшілер одағының өкілдері орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте осылай деп өз базынасын жеткізді. Айтуынша, ірі мегаполистердегі ғимараттар, тұрғын үй кешендері тіршілікке ыңғайсыз, логикаға қонымсыз, орынды-орынсыз бой көтеріп жатыр. Әсіресе Алматыда мұндағы құрылысшылар бұл аймақтың сейсмикалық жағдайын тіпті де ескермейтін тәрізді дейді. Биіктігі көкпен таласқан тұрғын үйлер жаңбырдан кейінгі саңырау құлақтай қаптап кеткен. Мұндай бассыздықтың алдын алу үшін сәулет және қала құрылысынан хабар жоқтар бұл саладан барынша алыстатылып, шаһардың бас архитекторы қызметіне тек аттестация жүзінде келулері қажет деген ұсыныс айтты. Салада бұдан басқа да кемшіліктер жетеді. Сәулетшілердің мәртебесі сын көтермейтін деңгейде, болашақ архитекторларды дайындау, оқыту жүйесі де кенде қалған. Әкімдіктер жанынан жұмыс істейтін қала құрылысының кеңестері де жоқ осы күнге дейін. Яғни айта кетейік, жуырда Алматы әкімі осындай кеңесті алғашқылардың бірі болып құрды. Ол 1 тамызда бастап жұмысын бастамақ. Генеральный план сам по себе. Біздің елде қаланың бас жоспары өз бетінше, ал салынып жатқан нысандар өз бетінше жүреді. Құрылыс компаниялары бас жоспарға бағынбайды. Осылайша тұрғындардың өмір сүруіне қолайсыз нысандар бой көтереді. Жоспарда қаншама есептеулер мен болжамдары көрсетіледі. Дегенмен оны сызып болғаннан соң қалған іс біздің шаруамыз деп құрылысқа қаржы құятын инвесторлар кіріседі. Бұл жерде нарықтық экономикаға басымдық беріліп кетеді. Бұл дұрыс емес.